Ақтауда жас ақындар айтысы өтті. Дін мен дәстүр сабақтастығы тақырыбында өткен айтысқа 22 жасқа дейінгі айтыскерлер қатысты. Шара халқымыздың төл мұрасын жастар арасында кеңінен насихаттауға арналды. Толығырақ келесі бейне көрсетілімде. Айтыс ұлттық өнердегі еліне берсін деймін еліңбегі. Айтыс кеші облыстық дін істері басқармасының бастамасымен ұйымдастырылды. Шараның мақсаты халқымыздың мәдени мұрасын дәріптеп, ұлттық салт-дәстүрімізді дәріптеу арқылы жастардың діни сауаттылығын арттырып, жат ағымның зардабынан сақтау. Қазіргі таңда деструктивті бағыттан ағымнан зардап шеккен азаматтардың көпшілігі осы біздің төл тарихымыз бен мәдениетімізге балта шабуға тырысуда. Сол себепті біздер қазақ тарихын, мәдениетін, бай мәдени мұрамызды осы айтыс өнерін жастарға насихаттап, негізгі оларға көзін ашып, ұлттық құндылықтарды дәріптеу болатын. Сол себепті де біздің тақырыбымыз салт-дәстүр тәрбие көзі деп аталады. Бүгінгі айтысқа қатысушы жастардың дені жыр жебе ақындар мектебінің шәкірттері. Мектептің негізін қалаушы айтыскер ақын Нұрлан Мұсаев айтыс өнерін жастар арасында кеңінен насихаттау үшін осындай кештерді жиі ұйымдастыру қажет дейді. Жеткен жетістіктеріміз көп. Облыстық, аймақтық, республикалық ақындар айтысынан бірнеше мәрте бас жүлдегер, бірнеше мәрте жүлдегер болып келген балдарымыз бар. Биыл мектеп бітірген 3 баламыз. Біреуі Шабытқа түсті Астана қаласында, Нұрсұлтан қаласында Астана. Екеуі Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясына түсті, үшеуі де грантқа түсті. Жетістік айтарлықтай, Аллаға шүкір. Ердәулет Сардар табан астында ұтқыр сөз табатын шешендігімен көзге түсіп, көрермендердің қошеметіне қазылардың жоғары бағасына ие болды. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында білім алып жатқан ол бүгінгі айтысқа арнайы келген. 8-ші сыныпта жүргенде ақ айтыс өнеріне қызығушылық танытып, жыр жебе ақындар мектебінен талабын ұштаған. Бүгінде кәсіби білім алуда. Айтысқа қызығушылығым 8-ші сынып бітіріп, 9-ға көшіп бастап отқанда. Сол кезде басталып, сосын жыр жебе мектеп, ақындар мектебіне қабылдандым. Он айтыскер бақсын асқан сөз жарысы тартысты өтті. Айтыста үздік шыққандар ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Әсем Сартбаева, Айнұр Маратқызы, Дзелбай Нұрбай, Каспи ақпарат.